Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кіріктірілген функциялар. Оқу мақсаты электронды кестені қолдана отырып есептерді шешуде кіріктірілген функцияларды қолдану. Бағалау критерийі электронды кестедегі функциялармен танысу, электронды кестеде кірістірілген функциялармен жұмыс жасау, кірістірілген функцияларды пайдалана отырып сум, среднее значение, мин, макс тағы басқа кіріктірілген функцияларды практика жүзінде қолдану. Қайталау тапсырмасы. Өткен сабақ бойынша қайталау тапсырмасы. Берілген яшық адрестерінің сәйкесінше келесі кестеге толтырыңыз. Яшық адрестері берілген, яғни аралас яшықтар, абсолюттік яшықтар, салыстырмалы яшықтар деп сәйкесінше кестені толтырамыз. Кіріктірілген функциялар дегеніміз не жалпы? Microsoft Excel-де кіріктірілген функциялар бұл күрделі есептеулерді оңай және тез орындауға мүмкіндік беретін арнайы алдын ала жасалған формулалар. Бұндай формулалар, яғни қаржылық, күн және уақыт, математикалық, статистикалық сілтемелер және массивтер, мәтіндік, логикалық және тағы басқа түрлері бар. Олардың әрқайсысының өзіне тән функциялары бар. Мысалы, статистикалық функцияларға среднее значение, счет, макс, мин, яғни сандардың үлкенін немесе кішісін табу, немесе есебін табу, немесе ортақ мәнін табу сияқты мәндерді есептейді. Келесі математикалық функциялар. Бұл модуль табу, синус және түбірін табу, дөңгелектеу, сонымен қатар дәрежесін есептеу, суммасын есептеу сияқты функциялар жатады. Келесі логикалық функциялар. Бұларға если, если ошибка, и, или, истина, ложь, не функциялары жатады. Толығырақ келесі бейнероликтен көре аласыз. Microsoft Excel электрондық кестесінде кіріктірілген функциялармен жұмыс жасау үшін функция және басқа функциялар әрекетін таңдаймыз. Бұл ашылған терезеде біздерде жоғарыда аталып өткен функциялардың түрлері және функциялар көрсетіледі. Қажет функцияны таңдап алып, ОК батырмасын басамыз. Практика жүзінде кейбір функцияларды қолданып көрейік. Мысалы, сум. Сумма ол берілген сандардың қосындысын есептеу. Оны есептеу үшін біздер сумма батырмасын басамыз және қажет яшықтарды тереміз. Enter батырмасын басамыз. Екінші, произвед функциясы. Бұл көрсетілген сандардың көбейтінісін табады. Ол үшін функцияны таңдап аламыз. Окей батырмасын басамыз. Бұл терезеде біздерге қажет сандарды таңдаймыз. Яғни 25-ті көбейтеміз 33-ке және 70-ке. Окей батырмасын басамыз. Яғни берілген сандардың көбейтінісін автоматты түрде біздерге есептеп берді. Сонымен қатар мінекей басқа да математикалық функцияларды қолдануға болады. Соның ішінде косинусты табу. Яғни қажет функцияны таңдап аламыз. Және санды таңдаймыз. Тура солай синусты табу және түбірін табу. Қажет санды таңдаймыз. Окей батырмасын басамыз. Бүтін бөлікті де табу тура осылай жүзеге асады. Сонымен қатар модуль табу. Санды ерекшелейміз. Окей батырмасын басамыз. Бұрышты есептеу, тақсанға айналдыру, жұмсанға айналдыру. Қажет санды таңдаймыз. Окей батырмасын басамыз. Берілген басқа да сандардың берілген функция бойынша мәндерін табу үшін авто толтыру жүргіземіз. Келесі статистикалық функциялар. Статистикалық функциялар бұл яғни статистикалық мәліметтерді жүргізу үшін қолданады.
Бірінші, құны бойынша ең қымбатын анықтаңыз. Берілген кестеде құнын таңдап алып, осының ішінен ең қымбатын табуымыз керек. Ол үшін максимум функциясын қолданып, берілген ұяшықты ерекшелейміз. Интер батырмасын басамыз. Сол кезде ең үлкен мәнді шығарады. Келесі, әр заттың жалпы сомасын есептеңіз деп. Ол үшін біздер заттың саны мен құнын есептейтін формуланы жазамыз. Формула бізде тең болатынмен басталады және екіні көбейтеміз құнына. Enter батырмасын басамыз. Қалған заттардың құнын есептеу үшін авто толтыру жүргіземіз. Келесі, жалпы саны бойынша ең азын анықтаңыз дейді. Ол үшін минимум функциясын қолданамыз және қажет ұяшықты ерекшелейміз. Enter батырмасын басамыз. Келесі, құны бойынша 50 мыңнан артық заттардың санын есептеңіз дейді. Другие функции, бұл статистикалық таңдаймыз. Осының ішінде счет, если. Тауып аламыз. Функция. Окей батырмасын басамыз. Диапазон белгілейміз. Яғни осы аралықтағы 50 мыңнан артық заттардың санын шығару керек. Яғни 50 мыңнан артық. 150, 104 ұяшықты ерекшелік берді. Келесі логикалық функциялар. Шарттың орындалуын тексереді және егер ол қанағаттандырылса бір мәнді қайтарады және болмаса басқа мәнді қайтарады. Қолданып көрейік. Мысалы, оқушылар тізімі көрсетілген, олардың пәннен алған балдары көрсетілген, нәтижені шығару нашар немесе жақсы деген нәтижені шығаруымыз керек. Ол үшін если батырмасын, ой функциясын қолданамыз. Бұл логикалық және осының ішінен если логикалық функциясын таңдаймыз. Берілген сан үлкен болса 4-тен онда жақсы деген сөзді шығарамыз, яғни бұл жерге. Әйтпесе нашар деген сөзді шығару керекпіз. Окей батырмасын басамыз. Сонымен оқушылар, жоғардағы бейнероликте математикалық, статистикалық және логикалық функциялардың практика жүзінде қолданылуын көрсеткен болатынмын. Соған сәйкес келесі тапсырманы орындайық. Бұл жерде функцияның атауы сөзбен берілген, функцияның нақты атауын және синтаксисін қолданылуын анықтауымыз керек. Санның дәрежесі степень А1 ұяшығының 2 дәрежесі. Тура осылай келесі функциялардың анықтаймыз. Келесі тапсырма практикалық жұмыс, яғни абоненттің қалааралық телефонмен әңгімелесу құнын белгіленген мәндерге сәйкес есептеу дейді. Кестені электронды кестеге толтырасыз, жалпы бағасын табасыз, ол үшін екіні көбейтесіз 5,50-ге. Автоматты түрде қалғанын толтырасыз және жалпы бағасын шығарасыз. Ол үшін сум функциясын қолданасыз. Келесі практикалық тапсырмада функцияларды пайдаланып қызметкерлердің еңбек ақысын төлеңіз дейді. 6 айлық еңбек ақысы берілген қызметкерлердің осының жарты жылдық еңбек ақының жалпы сомасын, қызметкерлердің орташа айлық жалақысын және жоғарғы және төмен жалақыны табуымыз керек. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта өткен кіріктірілген функциялар дегеніміз не? Кіріктірілген функциялардың түрлерін ата. Математикалық функцияларға қандай функциялар жатады?
статистикалық функцияларды ата. Сонымен қатар логикалық функцияларды ата.